Қостанайда жоғалып кеткен 5 жасар қыз әлі табылмады. Күні кеше іздеу жұмыстарына Рудный қаласынан арнайы мото-дельтаплан жұмылдырылды. Оған қоса 500-ден аса қала тұрғыны қосылды. Кәсіпорындар мен ұйымдардың өкілдері көмекке қол ұшын созып жатыр. Іздеушілер Мадина Ерланқызы тұратын Жамбыл ауылынан бөлек Қостанай қаласы, Алтындала және Самир елді мекендерін аралап жүр. Осы орайда әлеуметтік желіде іздестіру кезіндегі видеолар жарияланды. Желі қолданушылары кадрдың бірінен жоғалған қыздың сұлбасын байқаған. Олар бүлдіршін іздестіру тобына жақын жерде болуы мүмкін деп пайымдап отыр. Естеріңізде болса, Мадина 7 тамыз күні таңертең үйінен қашып кеткен болатын.